Оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданының Қараспан ауылында бой көтерген жаңа жылыжай биылдың өзінде республиканың барлық аймақтарына көкөніс пен жеміс-жидектер жеткізбек. Әзірге бір бөлігі ғана іске қосылған кешенде қызанақ пен қиярдың бірнеше түрі өсіп жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданында күннің жылуын пайдаланатын жерасты жылыжайлар жұмыс істей бастады. Қытайдан әкелінген тәсілдің ерекшелігі артық шығынсыз дейді мамандар. Өйткені оған жылыту жүйесі қажет емес екен. Ең асты ені 8 метр, жоғары 7,5 метр. Сол үшін ана қыстың күнінде ыстықты ұстайды. Өте құнарлы жер екен мына жердің өзі. Содан кейін мына жерде самалы бар, самал бізге өте пайдалы. Неге дегенде самал болғанда содан кейін аурулар жоқ болады. Біз тұрған жер 4 гектар жылжайдың бір ғана бөлігі. Ұзындығы 225 метр, ені 13 метр жерді алып отырған орынға қызанақ отырғызылған. Ерекшелігі сол, мұнда ешқандай жылыту пештері жоқ. Технологиясы да қарапайым. Қыстың күні бойына күннің энергиясын сіңірген топырақ жылжайға жылу бөлетін көрінеді. Әзірге 4 қана гектары пайдалануға берілген құрылыс ауқымы алдағы 3 жылда 50 гектарға жетеді деп отыр шаруашылық қожайындары. Ал 20-ға жуық жергілікті тұрғын жұмысқа тартылған. Градусын өзіп тұрамыз, күнделікті градусын көру керек мұнда. Мысалы үшін 10 градустан төмен түсіп кетпеу керек қыстың күні. Жазда 40 градусқа шығып болу керек деген сияқты температурасы өзі. Соны дұрыс бақылағанда дұрыс өнім болады екен. Биліктегілер Қазақстандағы ең үлкен жылжай жобаларының бірнешеуі осы Ордабасы ауданында орналасқанын айтады. Қазірде 62 гектар жерге түрлі өнімдер егілуде. Олар ең алдымен республиканың 8 облысына, кейін Ресейдің бірқатар өңірлері мен Мәскеуге тарайтын болады. Украина мен Молдоваға жеткізу жоспарда бар. Осы елді мекен тұрғындар жұмыс істейді, 20 шақты адам. Сонымен қатар 151 гектар жеріне ашық жерге тамшылап технологиясын ендіріп көкөніс өнімін өндіруде, егуде қазір. Жылыжай құрылысы қарқынның дамығанын жұмыссыз отырған жергілікті тұрғындар да қолдайды. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.